Арма әлеумет, есенбісіз көрермен, Қордай ауданында ақпарат кеңістігі жаңа кезеңге қадам басты. Жамбыл облысында тұңғыш рет ашылған аудандық арна Қордай 24 телеарнасында бүгіннен бастап жаңалықтар қызметі өз жұмысын бастайды. Эфирде жасанды интеллект дикторымен Айкерім. Қордай Ньюс жаңалықтар қызметін жүргізетін боламын. Біз тек ақпарат таратпаймыз. Арна қосулы болсын, күн сайын 19:00-де тікелей эфирде аудандағы соңғы жаңалықтарды назарларыңызға ұсынатын боламыз. Биыл өңірде 14 мыңға жуық оқушы жас түлек атанды. Олардың қатарында халықаралық және республикалық олимпиадаларда топ жарғандары көп. Бүгін Жамбыл облысының әкімі оқу үздіктерімен кездесті. Бірнеше күннен кейін оқу жылы аяқталады. Биыл жамбылдық оқушылар ғылыми жобалар, олимпиадалар, робототехника, IT және шығармашылық бағыттарда жоғары нәтиже көрсеткен. Жалпы облыс құрамасы 17 жыл қатарынан ең үздік команда атағын иеленіп келеді. Биылғы нәтижелерде де өте қуантап, республикалық ғылыми жобалар байқауында бізде облысымыз тағы да үздіктер қатарынан көрінді. 17 жыл қатарынан ең үздік команда атану оңай жетістік емес. Кездесу барысында ұстаздар мен ата-аналардың еңбегі де ерекше айтылды. Бірқатар педагогтер облыс әкімінің алғыс хаты, құрмет грамотасымен марапатталды. Марапаттарыңыз құтты болсын. Еркін форматта өткен кездесуде дарынды оқушылар аймақ басшысына көкейдегі жүрген сұрақтарын қойып, пікірлерін білдірді. Солардың бірі үздік ауыл мектебінің оқушысы 2026 номинациясының егері Кәусар Қашқынбай. Ол сапалы білімді ауылда тұрып та алуға болатындығын айтады. Ауыл мектебінде оқып жүріп, осындай үлкен дәрежедегі биік белестерді бағындыру мен үшін үлкен мәртебе. Бұл бір ғана оқушының емес, ауылдағы әрбір арманшыл баланың жеңісі деп білемін. Кездесу соңында өңір басшысы дарынды жастарға сәттілік тілеп, олардың жетістігі облыстың ғана емес, тұтас елдің интеллектуалдық әлеуетін арттыратын маңызды көрсеткіш екенін атап өтті. Оқушылар мен ұстаздар естелік суретке түсіп, еркін форматтағы ашық диалог жылы атмосферада аяқталды. Нұрдәулет Мұсайдос, Қыстаубек, Қордай 24 Ньюс. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлері күні. Осыған орай өңірде сала мамандарының кәсіби мерекесі аясында ауқымды шара өтті. Жалпы облыста 506 мәдениет және тілдерді дамыту мекемелері бар. Яғни бұл салада 4 мыңға жуық маман еңбек етіп, ұлт руханиятының өркендеуіне сүбелі үлес қосып келеді. Осы орайда бүгін бірқатар мәдениет майталмандарына өңір басшысы арнайы марапаттар табыстады. Кәсіби мерекеміз құтты болсын. Шын жүректен барлықтарыңызды құттықтаймын. Әрқайсыңыз марапатқа лайықтысыз. Әрине мен үлкен алғысымды айтамын. Біздің облыстық мәдениет басқармасы, өзімнің ұжымым, облыстық филармония. Көп рахмет, көптен күткен. Менің ең биік марапатым. Жалпы мәдениет және өнер қызметкерлері күні елімізде 2013 жылдан бері аталып өтеді. Бүгінгі ұйымдастырылған іс-шарада мәдениет саласының үздіктері мен қонақтардың назарына цирк алаңы, салт-дәстүр көрінісі, кітап инсталляциялары мен музей көрмелері ұсынылды. Өңір басшысы сала мамандарын құттықтап, жылы лебізін білдірді. Сондай-ақ қонақтармен бірге көрмені аралап, арнайы дайындалған концерттік бағдарламаны тамашалады. Өнер ұжымдарының халықаралық және республикалық байқаулардағы жетістіктері әулиеата мәдениетінің мерейін үстем етіп, өнер абыройын асқақтатуда. Сіздер халықтың мәдени байлығын арттыру жолындағы адал еңбектеріңіз бен өнерге деген жанашырлықтарыңыз үшін баршаңызға шынайы ризашылық білдіремін. Айта кету керек, жыл сайын саланы қаржыландыру көлемі артып, мәдени инфрақұрылымды жаңғырту бағытында нақты жұмыстар жүзеге асырылып келеді. Соңғы 3 жылдың өзінде 22 мәдениет нысаны пайдалануға берілсе, биыл тағы 5 нысанның құрылысын аяқтау жоспарда екен. Махаббат Құсайын, Мейрамбек Сағынов, Эльдар Түстікбай, Қордай 24 Ньюс. Ұлт руханиятының өркендеуіне Қордайдың мәдениет қайраткерлері де үлкен үлес қосып жатыр. Күн сайынғы қызу дайындық, көлемді концерт өз нәтижесін беріп, бүгінде өңірдің мәдени дамуы жаңаша қарқын алған. Аймақтағы әріптесім анығын айтады. Қордай ауданының мәдени өміріне көрік беру үшін мұнда түрлі іс-шара ұйымдастырылады. Республикалық деңгейдегі концерттер өткізіліп, қаншама өнерпаз көрерменнің қошеметіне бөленіп келеді. Мәселен, бүгін мұнда салтанат мемлекеттік би ансамблінің кеші өтпек.
Ал халықтың өнерге деген қызығушылығын арттырып, аудан тұрғындарының бос уақытын тиімді пайдалануға мәдениет үйі мұрындық болған. Өзіміздің жылдағы іс-шаралар, ол жылдағы іс-шаралардың қатары бірқатар іс-шаралармен жаңа дүниелермен толығып жатыр деп айта аламыз. Атап айтқанда мынау өнер көзі халықта, бала арт деген сияқты мынау шалғай ауылдарда жатқан, тасада жатқан талантты жастарымызды тартуға бағытталған іс-шаралар көптеген жүзеге асады. Қордай ауданындағы көптеген мәдени нысандардың бірегейі балалар мен жасөспірімдер шығармашылық орталығы. Бүгінде мұнда 1500-ге жуық бала білім алады. 123 топ жұмыс істейді, 25 түрлі үйірме қамтылған. Атап айтқанда жыр терме, дәстүрлі ән, би, сурет, қолөнер, вокал секілді бағыттар бойынша оқушылар шығармашылық қабілеттерін шыңдап келеді. Олардың алыс жақын шетелдерді өнерімен тамсандырып жүргені тағы бар. Балалардың ішіндегі өнерін, талантын шығарып қана қоймай, балаларға ең маңызды тәртіп, тәрбие, олардың ішкі жан дүниесін түсініп, оларға жақсы тәлім тәрбие беру. Қалай ойлайсыз, Қордайдан дарынды оқушыларды шығару оңай ма? Қордай ауданы жалпы кейін атамыз айтқандай, Қордайдың тасы да алтын, тауы да алтын деген сөз бар. Расымен де Қордайдан шыққан кез келген оқушы талантты, кез келген баланың бойында талант бар. Жалпы Қордайдан шыққан әрбір баланың бойынан талант табуға болады. Ауданның мәдени өмірінде жасөспірімдермен қатар аға буын өкілдеріне де ерекше көңіл бөлінеді. Соның бірі Парасат әжелер ансамблі. Ұжым ұлттық салт-дәстүр мен қазақы тәрбиені дәріптеп, халық әндерін орындау арқылы жастарға өнеге көрсетіп жүр. Мұндағы мәдени өмірге жайдарман ойнайтын жастарды белсене араласады. Көпті күлкіге қарық қылып жүрген олар аудан намысын әр аймақта қорғап жүр. Сондай-ақ өңірдегі ассамблея өкілдерінің жастар орталығының жұмысы Қордайдағы өнердің өркендеуіне үлес қосқан. Айгерім Қожабайқызы, Еркебұлан Болатұлы, Қордай 24 Ньюс. Әлемде әр күн сайын 137 қыз-келіншек жақындарының қолынан қаза табады. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының дерегі. Өкініштісі, мұндай статистика біздің елде де аз емес. Аталған қайғының алдын алу үшін Қордай ауданының тиісті мекемелері де білек сыбана жұмысқа кіріскен. Өкініштісі тұрмыстағы кішігірім кикілжің үлкен дауға, тіпті қатыгез қылмысқа ұласып жатады. Қордай ауданында да мұндай деректер баршылық дейді полицейлер. Бірақ абырой болғанда адам аман. Ал басқасы тұрақты жүргізілетін түсіндірудің, өткізілетін келіссөздің нәтижесінде қалыпқа келеді. Бізге қазір көп 102 арнасына да түсіп жатады, әйелдердің хабарламалары, күйеуім боқтап қойды, күйеуім ұрып қойды деген сондай, соның алдын ала шараларын жүргізіп, біз профилактикалық жұмыстар жүргіземіз. Психикалық сұхбаттар өткіземіз, әңгімелесеміз олармен, қандай жағдайда не болды. Көбісі ішімдікпен әйел күйеуім ішіп қойып еді, ұрып қойып еді, боқтап қойып еді деген әңгімелер болады. Сондай біздің мақсатымыз негізі бұның бәрін алдын алу. Қылмысты болдырмауды басты мақсат еткен тәртіп сақшылары қазір ауданда арнайы топ құрып қызметке кіріскен. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшырап, қысым көрген азаматтармен күнделікті байланыстамыз деген олар өңірдегі дағдарыс орталығымен етене жақын жұмыс істейтіндерін айтады. Бүгінгі таңда бізде 4 әйел 11 бала болған, бірақ түнде тағы да бір әйел түсті 3 баласымен. Қазір бізде 5 әйел 14 бала. Басында әрине ауыл ақсақалдары, жаңағы солар біраз қарсы болған біздің орталықтың ашылуына. Енді қазір олар да түсініп келе жатыр. Негізі біздің орталықтың басты мақсаты ол отбасын ажыратып жіберу емес, олармен жұмыс істеп және абьюзерлермен жұмыс жасап қайта қосу. Барар жер басар тауы жоқтарға мекен болып жүрген мұндай орталықтар әзірге Жамбыл облысында 2 ғана, оның бірі осы Қордайда. Жыл басынан бері 45 адамға жылу сыйлаған мекеме жалпы 19 келушіге арналыпты. Өкініштісі, отбасы ойран болып опық жегендерге кейде орын табылмай қалады екен. Сөкем ешкілеге, қайнемден ешкілеге, 2 баламмен келдім. Бұл жаққа жақсы көмектерін беріп жатыр, потому что бұл жаққа екінші рет кеп тұрмын мен. Былтыр 1 рет кеп кеткем, анда да күйеуім алып кеткен. Қайта болды деп. Сонымен да екінші рет кеп тұрмын. Қалдым мен өзім болғанда шыдай беретін. Мен балдарымның маған әкесі не айтса маған соны айтып, мен солай боқтағаны, жаман сөздермен балағаттаған, мен балдарымнан естіп, мен сол үшін бәріне осыға мәселен өзіміздің денсаулығымызды да қарап жатыр.
психологтармен жұмыс жасап жатырмыз. Сол кісілер сөйлесіп жатыр. Негізі бұрын үйде көрмеген нәрсеміз осы жерде көріп біліп жатырмыз. Тұрмыстағы зорлық-зомбылыққа жол жоқ деп ұрандаған тәртіп сақшылары қазір аудан аумағында түрлі іс-шара өткізіп жатыр. Жауапты мекемелерді былай қойғанда ардагерлер кеңесі мен аналар, әкелер алқасы қатысқан дөңгелек үстел әлі де жалғасын таппақ. Мадина Айдынқызы, Еркебұлан Болатұлы, Қордай 24 Ньюс. Жаз мезгілі жақындаған сайын су айдындарындағы қауіпсіздік мәселесі өзектілігін арттыра түседі. Осыған байланысты Жамбыл ауданы төтенше жағдайлар бөлімі оқушылар үшін арнайы танымдық шара ұйымдастырып, құтқарушылар судағы төтенше жағдай кезінде әрекет ету тәсілдерін тәжірибе жүзінде көрсетті. 8-20 метрге дейін түсу керек, сондай адам. Жазғы демалыс кезеңінде балалардың көп уақытын су айдындарының маңында өткізетіні белгілі. Алайда қауіпсіздік талаптарын сақтамау қайғылы жағдайға әкелуі мүмкін. Сондықтан мамандар алдын алу жұмыстарын күшейтіп отыр. Сеңгірбай көлінің жағасында жиналған оқушылар бұл жолы қауіпсіздік ережелерін кітаптан емес, тікелей іс жүзінде көрді. Сонымен қатар оқушыларға құтқару шеңберін пайдалану, судағы қауіпті жағдайларды дер кезінде анықтау жолдары түсіндірілді. Оқушыларға судағы қауіпсіздік ережелерін және дәрігерге дейінгі алғашқы көмек түрлерін түсіндірдік. Бұған қосымша Жамбыл облысы бойынша түсіндіру және агитациялық жұмыстары жүргізілуде, демалыс орындарында рейдтік жұмыстар жүргізілуде. Және 1 маусымнан бастап облыс аумағында 6 стационарлы және 2 мобильді құтқару жасағы тәуліктік кезекшіге түседі. Практикалық бөлімде құтқарушылар арнайы жабдықтарды таныстырып, суға бату жағдайында алғашқы көмек көрсету тәсілдерін үйретті. Ал халаттылар жүрек өкпе реанимациясын жүргізу тәртібін түсіндіріп, зардап шегушіге кеуде тұсынан комперсия жасау әдісін көрсетті. Мамандардың айтуынша, алғашқы көмек көрсету кезінде кеуде комперсиясы минутына 100-120 рет жиілікпен орындалуы тиіс. Ал оның тереңдігі шамамен 5-6 сантиметр болу қажет. Бүгінгі шараға біз арнайы мектептен келдік. Бұл жерде қауіпсіздік ережелерін ескертті. Арнайы мамандар келіп, құрал жабдықтармен келіп түсіндірді. Өте қызықты болды, және мен бұны болашақта ескеріп отырамын. Жиынға 3 мектептен 120 оқушы қатысты. Мұндай тәжірибелік кездесулер алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Назир Кебергенғали, Айдос Қыстаубек, Қордай 24 Ньюс. Баршамызды шаттыққа бөлейтін қасиетті Құрбан айт мерекесі жақындап келеді. Бұл мұсылман қауымы үшін рухани тазалық пен ізгілікке үндейтін ұлық мейрам. Биыл қасиетті Құрбан айт мерекесі 27 мамыр күні басталып, 3 күнге жалғасады. Бұл мұсылман қауымы үшін береке мен бірлікке, ізгілік пен қайырымдылыққа үндейтін ұлық мейрам. Құрбандық шалу исламдағы маңызды құлшылықтардың бірі. Ол тек мал бауыздау емес, ең алдымен ниет пен ықыласты талап ететін ғибадат. Құрбандыққа қой, ешкі, сиыр және түйе малы жарамды. Малдың дені сау, кем-кетігі жоқ болуы шарт. Бұл жөнінде діни өкілдері кеңінен түсіндіріп, халыққа нақты мәлімет берді. Айт күндері ағайын бір-біріне амандық тілеп, мұқтаж жандарға қол ұшын созу мерекенің басты мәнінің бірі екені айтылды. Жалпы құрбан шалатын күн ол 3 күн болып табылады. Яғни айт күндері 27-сі, 28-і, 29-і күндері айтна құрбандық шалуларына болады. Құрбан айттың кезінде 4 түрлік малдан құрбандық шалынатындығы айдан анық. Осы елдің барлығы мал сояды деп кәсіпкерлер малды шамадан тыс көтеріп жіберетін фактылар болып жатады. Қарапайым өзіміздің халқымызға сол бағаны ұстап тұрсақ, нұр үстіне нұр болады. Биыл Тараз қаласында құрбандық арнайы бекітілген қасапханада жүзеге асады. Сондай-ақ құрбан муфтият KZ сайты арқылы онлайн тапсырыс беру мүмкіндігі қарастырылған. Барлық ет әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға жеткізілетін болады. Білесіздер, 2026 құрбан сайты іске қосылып, ол жерде құрбандық шалушы әрбір кісі 4 түлік малға тапсырыс бере алады. Ешкі бағасы ол жерде 65 мың теңге деп бекітілген, қой бағасы 120 мың теңге деп бекітілген, сиыр бағасы 770 мың теңге деп берілген. Шариғат талаптарына сай, егер де сіздер онлайн тапсырыс берсеңіздер, сол жерден ол қой сойылып,
шариғат талаптарына сай бөлшектелініп мұқтаждарға жеткізілетін болады. Құрбан айт тек құрбан шалу ғана емес, ол жүректі тазарту, бауырмалдылықты арттыру және ізгілікке ұмтылу мерекесі. Барша мұсылман қауымының жасаған дұға тілектері қабыл болып, айт мейрамы береке мен бірлікке толсын. Бекзат Аширбай, Мейрамбек Сағанов, Айдос Құстаубек, Қордай 24 Ньюс. Әулиеата аспанын әнге бөлейтін ерекше кеш Тараз төрінде өтті. Мәдениет күніне орай ұйымдастырылған Жайна Таразым атты мерекелік концерт қала тұрғындарына көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Бұл жолғы кештің ерекшелігі ұлттық өнер мен заманауи технологияның үндесуі болды. Бұл мерекелік концерттік бағдарлама жасанды интеллект технологияларының көмегімен әзірленіп, дәстүр мен жаңашылдықтың үйлесімін айқын көрсетті. Кеш барысында Қазақстан Республикасының ұлттық ұланының 55-13 әскери бөлімі мен ұлттық ұланның әскери оркестрі орталығы сахна төріне шығып, ел рухын асқақтататын патриоттық әндер мен жүрекке жылы тиетін классикалық шығармаларды орындады. Әскери оркестрдің әуезөні мен өнерпаздардың шеберлігі көрерменнің көңілін тербеп, ерекше рухани әсер сыйлады. Көне Тараздың қасиетті төрінде өткен бұл рухани кеш алғаш рет ұйымдастырылып, ел мен жердің бірлігін, өнер мен жаңашылдықтың тоғысын айшықтаған тағылымды мәдени оқиға ретінде есте қалды. Іс-шараның маңыздылығы біріншіден ұлттық ұлан барлық өңірлік дирижерларының қарым-қатынасы, адамгершілік және де кәсіби дамуына ықпал етеді. Және де осы Тараз қаласында болып жатқан алғашқы рет жасанды интеллектті қолдана отыра бүкіл дирижерларымыз өз нұсқаларын, шығармаларын алып келіп отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша концерттің басты мақсаты ұлттық мәдениетті дәріптеу, жас ұрпақтың өнерге қызығушылығын арттыру және технологияның мәдениет саласындағы мүмкіндіктерін көрсету болды. Бүгінгі әскери концерті маған қатты ұнап тұр. Өзім бірінші рет көріп тұрмын оркестр дегенді. Осы қызметкерлер, Құдай денсаулық берсін барлықтары. Отан үшін қызмет ете берсін. Жайна Таразым кеші өткен мен бүгінді руханият пен жаңашылдықты тоғыстыратын тағылымды іс-шараға айналды. Көне шаһардың кешкі көркін ән мен әуен тербетіп, көрерменге ерекше әсер сыйлады. Сонымен қатар осындай мерекелік іс-шара Жеңіс саябағында да ұйымдастырылып, қала тұрғындарына рухани кеш сыйлады. Бекзат Аширбай, Мейрамбек Сағанов, Айдос Құстаубек, Қордай 24 Ньюс. Бүгінгінің бастысын айттық ағайын. Қордай 24 телеарнасын Алма Плюс арқылы Қазақстанның түкпір-түкпірінен көре аласыздар. Сондай-ақ жаңалықтарды YouTube арнамыздан тікелей эфирде тамашалауға болады. Әлеуметтік желілердегі парақшаларымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Жақсы жаңалықпен жүздесейік, аман сау болыңыздар.